Баршаңызды 1 қазан, Халықаралық қарттар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қарты бар үйдің қазынасы бар. Бізге және өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа сіздердің өмір жолдарыңыз үлкен үлгі болып саналады. Зор денсаулық, ашық аспан, отбасыңызға береке тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын! Сенсің бе, қазыналы қарттарым, бабалардың бойға жиған салттарын, өздеріндей ұлағатты болуға өсиетіңді жүрегіме сақтармын. Ата-бабаң ардақты, жамандыққа бармапты, ардақ тұтып үлкенді, ата жолын жалғапты. Елі бәркесін, дария кеуде тау үйлесін, құрыштай құйған құдірет, қарттарым аман сау болсын. Қарттарым, сіздерге Алла саулық берсін, денсаулық, ауыз бірлік бола берсін, тап таза абыройлы болғаныңды қазіргі ел билеген жастар көрсін.